1 маусым халықаралық балаларды қорғау күні. Айтулы мерекеге орай қалалық ардагерлер үйінде ерекше қамқорлықты қажет ететін балаларға арналған қала әкімінің қайырымдылық дастарханы жайылды. Айтулы шараға қала әкімі Гүлжан Құрманбекова, бас имам Қажымұқан Қазыбаев, ардагерлер кеңесінің төрағасы Тәңірберген Әсіл қатысты. Мерекелік шара Арыс қалалық мәдениет өнерпаздарының думанды ән шашуларымен өрбіді. Көңілді кеште сөз алған шаһар басшысы баланың қуанғанынан артық әлемде бақыт жоқ екендігін жеткізіп, бүлдіршіндерге ақ тілегін арнады. Құрметті балалар, құрметті ата-аналар, тағы да сіздерді осы балалар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтай отырып, әрқайсыңызға мықты денсаулық тілеймін. Денсаулық болса, білімде болады, өмірде болады. Сондықтан денсаулықтарыңыз мықты болсын, осындай жақсы күндеріміз көп болсын. Рахмет. Бұдан кейін қаламыздың бірқатар жанашыр кәсіпкерлері балаларды келіп жеткен мерекелерімен құттықтап, бүлдіршіндерге сыйлықтар үлестіріп, оларды шексіз қуанышқа бөледі. Бүгінгі 1 маусым балалар қорғау күні мерекесімен барлықтарыңызды құттықтаймын. Балаларға зор денсаулық, үлкен бақыт тілейміз. Балалардың болашағы жарқын болсын. Алға қойған арман-бақыттар орындала берсін. Құда қаласа бақытты өмір сүруіне тілектеспіз. Бақытты балалық шақ тілейміз жастарға, балаларға. Құрметті ата-аналар, біздің бүлдіршін балаларымыз, бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Мынау қазір қарап отырып, осы балаларды көріп, өзім балаға қуанып. Біздердің бала кезімізде бұндай жағдайлар ешкімде жасалған жоқ. Қазіргі таңда заман талабына сай кереметтей болсын. Балаларға жағдай жасалып, мерекелері аталып өтіліп жатыр. Бұл өзі Арыс қаласында үрдіс пайдаланған іс-шара. Жылда біздер осы балаларменен жолығып, тілегімізді айтып, ақылымызды айтып, жолығып жататын жағдайымыз бар. Бүгінде сондай кереметтей бас қосу болып отыр. Бүлдіршін балаларымызға дендерге саулық тілейміз, отбасыларына амандық тілейміз. Айта кетейік, мерекелік дастарханға әлеуметтік қызметшілермен және ата-аналармен келген 70 бала қатысты. Берілген сыйлықтардан бөлек жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі тарапынан қаламызда ерекше күтімді қажет ететін 159 балаға мерекеге орай 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржылай сыйлықтар жеке шоттарына аударылатын болады. Балғындардың кіршіксіз көңіліне қуаныш сыйлаған мерекелік шара концерттік бағдарламаға ұласты. Қала әкімі балалардың қуанышына ортақ болып бірге көңіл көтерді. Айта кетейік, тірек қимыл аурулары бойынша шараға келе алмаған балаларға сыйлықтар үйме-үй таратылып берілді. Осылайша жаны жомарт жандардың арқасында 1 маусым балаларда қорғау күні мерекесі жоғарғы деңгейде аталып өтілді. Жантуре Болсымұрат, Сұңқар Бакиров, Бағдат Қайратұлы, Арт ТВ жаңалықтары.